Есенсіздерме, эфирде әлеует. Еліміздің және жақанның экономикалық жаңалықтары туралы мен Рауан Мыңбаев айтып берем. Ұлттық банк төрағасы Қайрат Керімбетов мұнай бағасына байланысты өз болжамын жариялады. Оның айтуынша, алдағы жылдары қара алтын құны барреліне 70-80 долларға қайта көтерілуі тиіс. Алдағы 3 жылдың бедерінде мұнайдың бағасы 80 долларға жету ықтимал, бірақ біздің үкімет аталған болжамға сеніп қол қусырып отырмай, керісінше ел қазынасы мұнайдың қазіргі құнына байланысты белгіленіп отыр. Елдің алтын қоры сатылмайтын болды, өйткені негізгі экспорттық тауардың құны түскеннің өзінде экономикалық ахуалды оңалтуға қажетті қаражат бар. Біз алтын қорымызды бұдан былай сатпаймыз. Керісінше қорды тиісті мөлшерде жинап, кейінгі жылдарға сақтап қойдық. Яғни шығыстан гөрі кірістің мөлшері артып тұр. Даму кәсіпкерлікті қолдау қорының бағдарламалары қысқартылмайды. Бұл туралы қор төрағасының орынбасары Дәулет Әбілқайыров мәлімдеді. Айта кетуім керек, қазіргі таңда кәсіпкерлікті қолдауға бағытталған бағдарлама аясында пайыздық мөлшерлемені субсидиялауға 27 миллиард теңге қаралған. Бұл қаржы биыл және келер жылда қысқартылмайтын болды. Даму қоры өкілінің айтуынша, соңғы өзгерістер төңірегінде салымшыларға алаңдауға еш негіз жоқ. Себебі шағын және орта бизнес субъектілерін несиелеу төл валютада жүзеге асырылған. Сат энд компания алғашқы 6 айда 2,7 миллиард теңге көлемінде таза пайдаға кенелді. Бірақ бұл көрсеткіш былтырғы жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 39% төмен. Компанияның операциялық пайдасы 771 миллион теңге шамасында тіркелді. Жалпы пайда мөлшері бұрынағы жылдармен салыстырғанда 466,4 миллион теңгеге дейін азайып отыр. Алды есепті кезеңдегі түсім 4,9 миллиард теңгені құрады. Активтері 74,6 миллиард теңге, жеке капитал 13,5 миллиард теңгеге жетті. Ал кәсіпорын міндеттемелері 61,1 миллиард теңгені құрады. Жалпы көрсеткіш бойынша биыл компания 18,4 миллиард теңге шамасындағы шығынға ұшырап отыр. Айта кетейік, Сат энд компания мұнай өнімдерін көтерме бағамен сату, металл өңдеу, машина жасау, құрылыс сынды салаларда жұмыс істейді. Жыл басына бері еліміздегі ресми дилерлер автокөлік саудасынан 1,3 миллиард доллар тапты. Қазақстан автобизнес қауымдастығының мәліметтері бойынша есепті кезеңде 61803 темір тұлпар сатылған. Бірақ бұл көрсеткіш өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 33% төмен. Сәйкесінше түсімнің мөлшері де азайған. Биыл алғашқы 7 айда отандық көлік құрастырушылар еншісіне 249 миллион доллар бұйырған. Ал импорттық темір тұлпарлар құны 1 миллиард доллардан асады. Ең көп сатылатын көліктер көшін «Лада» бастап тұр. Есепті кезеңде оның 18635 данасы сатылған. Одан кейінгі орында жыл басынан бері 8000 қазақстандық ие болған «Хюндай» көлігі тұр. Биыл сондай-ақ «Кия» көлігінің 3424 данасы сатылды. Сарапшылардың айтуынша, жеңілдетілген автонесиелеу бағдарламасы өз тиімділігін көрсеткені. Биыл елімізде жасалған 10740 темір тұлпар аталған әдіспен сатылды. Оның жартысынан астамы жеңіл санаттағы көліктері. Иран үкіметі мұнай өндіру көлемін ұлғайтуға мүдделі, сөйтіп әлемдік нарықтағы өз орнын сақтап қалуға бекінген. Бұл туралы Иран мұнай министрі Биджан Намдар Зангане мәлімдеді. Ал Bloomberg агенттігінің хабарлауы бойынша мемлекет ОПЕК мүшелерімен қара алтын құнының құлдырауына байланысты өткізілетін жедел жиынға қатысуға өтініш білдірген. Біз кез келген жағдайда мұнай өндіру ісін арттыратын боламыз, себебі басқа амалымыз жоқ. Егер өндіріс көлемін ұлғайтпасақ, нарықтағы орнымыздан айырылып қаламыз. Сондықтан Иран мұнай бағасына байланысты өтетін ОПЕК жиынын толықтай қолдайды. Оның айтуынша, алқалы жиында бірқатар түйткілді мәселелер ортаға салынады. Әсіресе, мұнайдың құлдыраған құнын тоқтатуға болатын қам-қаракет табылады деген пікірде. Айта кетейік, Иран қара алтын өндіру бойынша ОПЕК-ке мүше елдер арасында екінші орынға ие. Бірақ 2012 жылы салынған санкциялар ислам мемлекетінің жағдайын қиындатты. Дегенмен, BP PLC және Royal Dutch Shell PLC компаниялары Ирандағы кен орындарын барлауға ниет білдіріп отыр. Жалпы ОПЕК-ке мүше елдердің қара алтын өндіру көлемі шілде айында тәулігіне 32,1 миллиард баррельге жеткені. Бүгінгі айтарымыз осы, бағдарламамыздың электронды нұсқасын 24 кезет сайтынан көре аласыздар. Эфирде амандықпен жүздескенше.